Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басқарған Конституцияға қолын қойып, мен осы елге гарант боламын, кепіл боламын деп бар уәдесін беріп, Құдайдың алдында және де ел алдында берген сөзін ұстамай отыр. Мен былай ойлаймын да, Назарбаев Конституцияға қол қойып, осы Конституциямен халқымды тонаймын деген сияқты. Неге олай айтып атырым? Назарбаевтың қол астында жұмыс істейтін әкімдердің барлығы осы халықтың барлығын тонап келеді. Толығымен айталам, тонап келеді. Бұған дәлеліміз де жеткілікті. Қашан біз қазақ боламыз? Біз бабаларымыз, батыр бабаның ұлдары жоқ па? Жүрегінде түгі бар. Қазақтың халқын қолдаймын, қорғаймын деген қазақтың азаматтары жоқ па? Біз міне қаншама жерге барып объявление, жарнаманы ілдік, бірақ келіп отқан қазақты көрмейміз. Нұрсұлтан Назарбаев президентіміз, сіз қашан естісіз мына халықтың үнін? Қашан естісіз? Қашанға дейін біз осылай бишара боп, Иманғали Тасмағамбетінің бештің санын күніге арттырып отыр. Күніге үйінің барлығын алып қойып, көшеге айдап салып отыр. 1 миллион, 2 миллион теңгеменен халықтың бәрін көшеге айдап салып отыр. Қашан сіз оянасыз, елбасы, құрметті? Әрине, біз халықпыз, ешкімге керек емеспіз. Иманғали менен Нұрсұлтан Әбішұлының алдына өзге ұлттан бір инвестор келсе, өзінің халқының үстінде тұрады ол инвестор. Неге? Оның қалтасы тола. Оның қалтасы тола. Халық кімге керек? Іштемесі жоқ, ақшасы жоқ, білімі де жоқ. Дұрыс па осы айтып атқаным? Дұрыс. Үй жағдайларыңызды жасап атырмын дейді. Қалай жасап атыр? 16 миллион халқымыз бар. Ей қазақ, көзіңді аш, оян қазақ. Міржақып Дулат айтқандай, оян қазақ деп бекерге айтпаған. Біріңді бірің дос көрмесең қазақ, еш уақытта өнбейсің, өспейсің. Кешіресіздер, ашша айтып атырмын, бірақ бұл ақиқат. Ақиқатты айтуға мен бір азамат ретінде міндеттімін осыны айтуға. Осында келіп жиналып жүрген халық күніге Дауылбаевтың аяғын, Дауылбаевтың есігін күзетіп жүрген халық, Әкиматтың есігін күзетіп жүрген халық, анау сырттан қарап тұрған көрдің ба қасқырдың нөкерлері? Осы жердегі елбасы менен Иманғали Тасмағамбетовтың нөкерлері жан жақта жүріп бізді қарап отыр. Біреуі анау тұрады, екеуі сыртынан барып құлақтар айтып барады, айтып барсын. Біз жасырмаймыз ешқандай. Ақиқат бұл. Жетеді уже, осы уақытқа дейін сабыр еткеніміз жетеді. Егер бұл мәселені мейіріммен, жаңағы бірлікпенен шешпейтін болса, халықтың наразылығын тудырады. Біз халық боп елімізге жан ашымайтын адам емеспіз. Біз, мен міне өзімнен пример берейінші, әрбір семья өзінің үйіндегі еркегі сол семьяның президенті болып саналады. Мен өкіметтен ақша сұрамай, өкіметтен бір тиын алмай, төрт баламды бағып атқан болсам, мемлекеттің үстінде отырғандардың барлығы осы халыққа кепілдік беріп, Назарбаев баста болып Конституцияға қол қойып, мен осы елдің жүріс-тұрысынан, өмір сүруінен, ішіп жейтініне дейін мен гарант болам деп, осы халықтың құқығы тапталмайды деп әр уақытта елдің алдында сөз берген. Құрметті елбасы, әкіміңізді біз ауыстыра алмаймыз, депутатыңызды біз ауыстыра алмаймыз. Енді бізге сізге шығатын мүмкіншілік жоқ болса, біз осылай митингте айтпағанда қай уақытта айтамыз? Қашан біз адам боламыз? Қашан біз қазақ елі боламыз? Дұрыс ел боламыз, а? Айтыңыздаршы.